Солтүстік Қазақстан облысының Айыртау ауданында биыл 8-ші мәрте жас туристер слеті өтті. Бұл шара өңірдің әр түкпірінен келген 100-ге жуық ұл-қыздың басын қосты. Жас туристер тауға өрмелеу, өткел арқылы өту, алғашқа көмек көрсету сынды жарыстарда бақталастырды. Жас туристердің слеті 2 күнге жалғасады. Мына сап түзеген ұл-қыздарды алда түрлі қызықты сайыстар күтуде. Биыл облыстық шараға солтүстік қазақстандық 10 құрама қатысуда. Әрқайсысында 8 мүшеден бар. Оған қосымша Көкшетау қаласынан да бір топ жас туристер келіп отыр. Жылда Айыртау ауданының әсем табиғат аясында өтетін шараға қатысушылар саны жыл санап артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Балалар тек сайысып қана қоймай, суға түсіп демалып, тауға шығып бой жазады. Жалпы туристік слет бірнеше кезеңдерден тұрады, бірнеше жарыстардан. Олар командалық жарыс, жекелей жарыс, және де жаңағы тауға шығу, суда жаралы адамды су арқылы бөгеттерінен өткізу. Біз бұл балаларды құр жарыс қана емес, өзінің отанын сүйуге, туған жерін сүйуге тәрбиелейміз. Және біз осы облыс көлемінде осы туризмді насихаттаймыз. Сай шарттарына балалардың жатын орындарының талапқа сай болуы да кіреді. Олардың шатырларының дұрыс құрылуы мен өз аумақтарының тазалығы да назарға алынады. Қызылжар ауданының командасы келе салып 5-1 шатырды оңай құрған. Сай сайындықтарын соңғы рет пысықтап жатқан жас туристер жеңіске жетеміз деп құлшынып отыр. Біз бұнда кеше келгенбіз, және де келгеннен кейін палаткаларды құруды көрсетті бізге тренерларымыз. Бұнда өте керемет, табиғаты әдемі екен. Қасымыздағы көршілерімізбен таныстық, қызықты сәттерді өткердік. Мына алаңда Петропавлдық планета туристік орталығының өкілдері ұпай жинау үшін жандарын салуда. Жасыратыны жоқ, бұл балалар жарысқа қатысушы 10 команданың ішіндегі ең тәжірибелілері. Былтырғы жеңімпаздар республикалық жас туристер слетінің қатысушылары. Арқан өткелмен екінші бетке өту оларға еш қиындық тудырмады. Арқан көпірі арқылы өтуде қатысушылар жылдамдыққа айтарлықтай көңіл бөле қоймайды. Мұнда негізгісі қателіктерге бой алдырмау. Туристер табиғат аясында ағыны қатты өзендерден осылай өтеді. Сондықтан қауіпсіздікке басты назар аударып, арқанды мықтап байлап, каска киген дұрыс, басты құлап кетпеу. Қазір қатысушылар топ-топқа бөлініп, түрлі сайыстарға қатысуда. Мына жерде жас туристер тасқа өрмелеп, қайта түсулер керек. Бір қарағанда көзге оңай көрінетіні рас, бірақ бұл сыннан жас туристер слетіне бірінші рет келген тайыншалық құрама қиналып өтті. Ғабит Мүсірепов ауданынан келген балаларға да сайыс оңайға соқпағанға ұқсайды. Мен үшін бұл ең қиын сынақтардың бірі болды. Биіктіктен түскен кезде де кедергілер туындады. Жаңбырдан кейінгі жол өте тайғанақ, бірақ бұл істе біздің қолымыздан келді. Ал жарыстың мына кезеңі тіптен қызық. Бұл жерде командалар от тұтатады. Берілген уақыт 7 минут. Бұл аралықта олар тұтатқан жалын бағанға байланған жіпке дейін жетіп, оны өртеуі керек. Әзірге сайыстың бұл шартын орындай алған бір ғана команда бар. Ол Қызылжар ауданының жас туристері. Ал мына балалар бағаналарды тастап отырып өзеннен өтуде. Аяқтары суға тимеу керек. 10 минут ішінде жағаға шығулар шарт. Бұл ретте команда капитаны Алтынбек Тағановқа артылған жүк ауыр. Десе де құрама жетекшісінің бірнеше рет аяғы тайып, айыппалын алып қалды. Осындай сайыс әр жыл болады. Біз әр жыл келеміз, дайындаламыз. Бәрі қиын емес, жеңіл. Ал Шалқар көлінің жағалауында ары қарай балалар жарақат алып қалған достарына алғашқы көмек көрсетіп әлек. Бұл да сайыстың бір түрі. Тау таста жүрген турист мұндай қиындықпен бетпе-бет келуі әбден мүмкін. Сондықтан балалар медициналық көмек көрсете білуі керек. 2 күнге созылған жас туристер слетінің жеңімпаздары республикалық кезеңге жолдама алады. Өзге қатысушылар да марапатсыз қалмайды. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.